Саламатсыздар ма, қалайсыздар? Біз Посын қаласына чайная плантацияға келдік. Қазір чайная плантация көрсетем. Бұл Посын қаласында орналасқан чайная плантация. Чайный магазинге кірдік. Burada türlü çaylar. Çay şetim yalaylar. Mandar çay. Кішкентай пиалайлар. Игрушечный сияқты. Чайная плантацияның магазині ғой, өлшем пиала, шайниктер, және шайлар. Темір шайник. Мынау да шайник. Құмыралар. Темір құмыра. Кафешка мына жағында аяқ киімдерін шешіп, аяқтарын суға салып отырады. Мынандай бір дәу барабан екен мынау. Біз чайная плантацияға жақындап келе жатырмыз. Адам деген көп, қырғын адам. Біз кофе алуға, кофеханаға кірдік. Қазір мұздай кофе алып алып, чайна плантацияға көтерілеміз. Вау, мына мен үйімде тұрған мозаикаға құрастырған Париж. Бір темірге табындырып қойған айтамда. Адамдар бір темірге суретке барып түсу үшін. Мүмкін Парижге барғанда басқаша ойда болармын. Лондон, Венеция. Адам көп чайна плантацияға келген. Мына жақтың стилін бәрі баяғы заманский стиль екен. Кофемізді алып алдық. Туристер өте көп. Көкшай плантациясына кіріп барамыз. Чайна плантация үлкен екен. Аяқта адамдар кетіп жатыр, мынаяқта кетіп жатыр. Адамдар көп. Бәр фотосессия жасап жатыр. Мына қайоқты аралап бітеміз. Біздің ішіп шайларымыз қойысып өседі. Табиғат күшті болып тұр, керемет. Не деген көк шайлар. Мана
бір күнде аралап бітпейтін сияқтымыз ғой. Уже шаршап қалдық мына бас жағына кеп. Теңіз, тау. Біз чайна плантациядан бір орманға кіргізіп жіберді ғой. Мына тасты жол екен. Бісміллә. Жер бітетін жер емес. Мына таспен әлі жүріп келе жатырмыз. Не деген қырғын адамдар. Біз чайна плантациясында жүрміз. Өте кең екен, үлкен. Үлкен екен. Мына ерлі-зайыптылар фотосессия жасап жүр. Чайная плантация. Мынау чайлар ғой сонда. Чайдың жапырақтары біз ішетін шай. Бұның қайсысы піскен, қайсысы не? Білесіздер ма? Мына шай гүлдеп жатыр. Көк шайдан бал мұздақ. Ана көк шайлар. Біз чайна плантациядан түстік. Біз теңіздің жағасына келдік. Адам деген қырғын екен. Бәрінде палаткалар қойып демалып отыр. Машина деген қырғын. Кәрістер осылай демалады, теңіздің жағасында тамақтарын істеп, палаткаларын құрып. Адам көп.